Қытайға не дейді өткенде? Орман егеді екен дейді. Орман егеді, оны бас бүтін бермейміз, кез келген уақытта алып аламыз дейді. Атаңның басы. Осы сөзді айтқан үшін бар ғой, сен мәңгілік қарап етсің қазақ халқының қолында. Сен осы сөзіңді айтқаның үшін, осы сөзің үшін сені ұлт сатқыны деп дарғасу керек сені. Сен қазақтың қазір қолында билігі жоқ болып тұр, сен сияқты сатқындарды сөйлетіп отыр. Шетелге жалға берейік, орман ексін, оны кез келген уақытта алайық. Қақ жет әкеңнің басы сенің, соны айтқан. Сұмырайсың, ұлттың сатқынысың. Қазақтың жерін 15 жылға, 20 жылға Қытайға орман екті бер. Қайсы орман? Ана Қытайдың сол ұланғайыр далаға еккен орман 15 жылда, 20 жылда Қытай сол салған инвестициясын қайтарып алады екен. Ол орманнан алтын жапырақ төгіле ме екен? Ана ағаш, Қытай еккен ағаш алтын жапырақ болып Қытай инвестициясын салып, хала, Қытайлар, қазақтар, thank you, жерің міне, орманың міне деп тастап кете ме екен? Инвестиция деген сөзге алданбашы қазақ. Инвестиция деген сөз аспаннан тегін ақша беру деген сөз емес. Инвестиция деген сөз жезөкшемен сөйлескен, жезөкшеменен саудаласып отырған зинақор еркек. Ана зинақор қатын өзінің тәнін, ұятын, арын, иманын сататын қатын, ана зинақор еркектің берген ақшасын инвестиция деп атайды. Ол сол үшін ананың астында қыңсылап жату керек. Оның жаңа шахуани нәпсісін қандыру керек. Анау зинақор ана қатынның үстіне мінеу керек. Ана қатын қыңсылап, оның небір хайуани, шахуани нәпсісін қандыру керек. Инвестиция деген сол, Қазақстан, мен саған айтайын. Қытай саған инвестиция салмайды. Қытайдың инвестициясына сенген адамның миында, басында грамм ми жоқ. Немесе 77 ата-бабасынан ақша көрмеген, байлық көрмеген құл-құтанның тұқымы ғана Қытайдың инвестициясына сенеді. Қытай коммунистерінің инвестициясы сенің жеріңді жаулап алу, басы бүтін жаулап алу. Ол сенің атаның басына орман егеме қазақтың жеріне өзінің ұланғайыр даласы бар. 11%, 12% орманы бар, баяғыда біз оққанда. Жетеді оны орман. Орыстың Сибирияның жаңа орманын, анау қиыр шығыстың орманын құртып болды орыс. Қазір Африкадан қызыл ағаш тасып жатыр. Африкадан қызыл ағаш тасып жатыр. Ана балталасаң өтпейтін қызыл ағашты тасып жатыр. Ол сенің жеріңе орман еккенде, сол Қытай еккен орман ағашы алтын болып, жапырағы күміс болып, болды, мен салған инвестициямды қайтардым, болды, кете қой дей ма? Инвестор деген зинақор еркек, инвестицияға құмар ел, ол тәнін сататын жезөкше қыз, жезөкше ойнас қатын, ол сол ақшаны инвестиция дейді. Қане мұнайдың ақшасы, қане газдың ақшасы, қане уранның ақшасы, кеше тағы 2 уран кеніңді саттың Қытайға. Отырсың мұңқиып қалың қазақ. Біз күрестік, қашан қудаланып, сотталып кеткенше 10 жылға, 7 жылға мені соттады. Сол сотталып шығып тағы күрестік, ал сен отырсың. Мәу деп видеоға түсіп, жерім сатылмасын деген видеоны айтқанның өзінен қорқып отырсың. Қытайдың инвестициясы өтірік. Ағаш еккізуде өтірік. Заңды инвестор бар. Мысалы, Америкадан бір шіріген бай барып, анау бір елге барып инвестиция салады. Ол есептейді. Салымым қашан қайтады. Инвестор екі-ақ нәрсеге қызығады. Экономиканы мұна бізден сұрайды. Инвестордың екі-ақ нәрсесі бар. Бірі, салған инвестициясын, яғни салған қаржысының амандығы. Екіншісі, салған қаржысының қашан және қалай қайтатындығы. Болды. Амандығын қаржы қабылдаушы тарап кепілдендіреді. Бұны кепілдендірілген инвестиция дейді. Ал қаржы қабылдаушы тарап кепілдендірілмеген инвестицияны тәуекел инвестиция дейді. Күйіп кетсе ештеңе жоқ. Ал нағыз мықты елдер инвесторлерді шақырады, өзінің ортасын жақсартады. Қаржылық, бәсекелік, қуаттылық, салықтық, жаңағы әділдік жүйесін дұрыстайды да,
тәуекел инвестиция сал дейді. Яғни пайда көрсең мен нарығымды берем, менің нарығымнан қызығын көр, тиісті салығын төле, бәлен адама жұмыс бер, технологияңды аламыз дейді. Күйіп кетсең өзіңе дейді. Ал біздің аталмыш инвестицияның барлығы менің лекциямда айтылды. Біз экономиканың жаңғақша шемішкеше шағып тастағанбыз. Қытай қаржысының құпия сыры деген 2018 жылы сөйлеген лекциямды тыңдаңыздар. Аталмыш Қытайдың инвестициясының 4 түрін, 4 басқышын, оның қандай кепілдендірілген инвестиция екендігін, ол кепілге мемлекеттік гарантия, яғни государственный гарантия берілетіндігін, Қазақстаннан государственный гарантия ретінде 6 мекеменің Қытайдың сауда министрлігінде ғана мойындалатындығын, ал ол государственный компания, ұлттық компания, ұлттық мұнай газ компаниялары, жер қойнауындағы байлықты меңгеретін компаниялар, және ұлттық телеком, ұлттық теміржол сияқты компаниялар екендігін. Ал кепілдендірілген компания, тіпті керек десең, мұнайларды, жер асты қазба байлықтарын, ұлттық активтерді кепілге алатындығын. Өсімнің екі жақтан беруші алушы тараптан ұйымдасқан алаяқтық іскерлік топ, өздерін іскерлік топ дейді. Мен айтам, алаяқтық топ тарапынан пайда бөлісетіндігін, халықтың мойнына қарыз ілінетіндігін, жаңағының кепілге алатындығын, форс-мажор болғанда, соғыс болғанда жаңа кепілге алған затты алатындығын Қытай біледі. Қытайдың покупательский кредит, ағылшынша buyer кредит, орысша покупательский кредит деген кредиті бар. Buyer кредит. Қаржы алушы тарап мемлекеттік немесе мемлекеттік байлықты кепілге қоя отырып Қытайдан кредит алады. Салынған кредиттің 70%-на тиісті заттар Қытайдан кіру керек. 70% жұмысшы дейді. Қазір ол 85-90%-ға барған. Және сол берілген ақшаны жаратушы Қытайдың мердігер компаниясы болу керек. Мердігер, орындаушы, жаңа гидроэлектр станцияны жасаушы, сенің жаңа аталмыш зауытыңды салушы Қытай компания. Яғни Қытай мына қолымен саған қаржыны беріп, мына қолымен өзінің компаниясына істеткізіп алып алады. Қытайдың банкі саған кредит береді, Қытайдың ұлттық сақтандыру компаниясы сақтандырады. Қытайдың ұлттық компаниясы сол жұмысты атқарады. Ақшадан саған тиын қалмайды. Бірақ соны жарастырушы ортадағы алаяқтық делдалдық топ, комиссия, консультант, кеңесші, үйлестіруші, жарастырушы деп жаңағы өңкей қарақшының тоқал-соқалдарының көңілдестері ананың пайызын өсіреді. 7%-дан 12%-ға, ең соңында 25%-ға дейін шығады. Ол пайызды қазақ халқы төлейді. Қытай қаржысының құпия сыры деген лекциямды тауып ап, YouTube-тың ана іздеу жазатын жеріне Қытай қаржысының құпия сыры деп жазсаң шығады. Мен соны лекциямда айттым. Ол лекциямда бұдан да түбегейлі, бұдан да экономикалық дәлелдермен түсіндірген, мұна менің таза рухани, идеологиялық, саяси, діни, қоғамдық, нанымдық лекциям болғандықтан мен бұл жерге экономикалық терминдерді қосқан жоқпын. Ал Қытай қаржысының құпия сыры деген лекциямда мен тап-таза экономикалық, финанстық тұрғыдан түсіндірдім.